Ал достар, бүгін бір жаңалық бар. Бүгін мына кітапты, в общем, бір адам сатып алды 55 мың теңгеге. Неден Ақтөбеден хабарласты. Бір адам 50 мың теңгеге алды и 5 мың теңге за доставку. В общем, қазір мен Қазпочтаға барам. Мына кітапты сатамын. Бұл жерде ең қызықтысы, достар, мен өмірімде бірінші рет TikTok-тан продажа жасадым. То есть TikTok-ты жаңағындай площадка для продажи дейді ғой, сол сияқты қолданып мен түсіндім, реально TikTok-ты реально жаңағы неге, былай айтқанда бизнесқа, продажаға қолдануға болады екен. Для тех, кто не в теме, айтайын, бұл кітап жайлы мен обзор жасаған. Бұл кітапқа TikTok-та, сол TikTok-та видеом 5 мың просмотр жинап, уже 6 мың болды ғой деймін. Қаншама адамдар хабарласты маған, где-то бір 7-8 шақты адам хабарласқан шығар. Сол бір адам бүгін сатып алды, қызығып. Бұл реально мен алдында айтып едім, бұл дефицитный кітапты басқа ешқайда сатылмайды. Вот, мінекей, қазір Қазпоштаға барам. Бұл кітап кетеді, в общем, өзінің владельцina. Мен бұл сторис түсіріп жатқан себебім, өйткені жаңағы қаншама адамдар хабарласты дедім ғой. Соларды просто так үміттендірмей сразу айтып қояйын деген болды. Канал сатылды, канал деппін ғой, кітап сатылды. В общем, кітап кетті. Айтқанда мен өзім негізі бір затқа риза болдым ше. Маған жаңа хабарласқан адамдар, осы жаңа кітапты аламын деп хабарласқан адамдар, но ала алмай қалған адамдар, солардың көбісі почти бәрі жастар. Жаңа айттым ғой, 7-8 адам хабарласты деп. Солардың почти бәрі жастар. Жаңа 18-дегі, 19-дағы, соларды қарап түсінесің ше, насколько голодный к знанию дейді ғой. Жаңа менімен сөйлескенде, скоро зарплата алам, скоро ақша болады, бір апта күте тұрасың ба, бір апта тоса тұрасың ба, сатпай тұра тұршы, пожалуйста деп, сондай әңгімелерді естіп мен түсіндім ше, осы Қазақстандағы осындай жастар бар екеніне қуанам. Потому что мен өзімде кезінде сондай болған, просто в них я увидел себя молодого дейді ғой. Мен өзім кезінде 2014 жылы енді армиядан келіп, енді осындай продажаға, жаңағы продажамен айналысып, жаңағындай анау-мынау сатып, бірден істеп жүргенде, тірлік істеп жүргенде, сол кезім есіме түсіп кетті да. Мен ол кезде жаңағындай не сататын, ойыншық бар ғой, енді бастап жүргенде. Сол кезде ойыншық сатып жүргенде, өзім естідім, Шамиль Аляудинов деген кісі, бизнес-тренер ғой, өзі имам, еще бизнес-тренер, естіген шығарсыздар. Сол Алматыға келеді деді 2014 жылы. Соның семинары 180 мың теңге деді. 2014-те 180 мың теңге деген ақша ғой, қазірдің өзінде ақша. Бір аптадан кейін болады деді. Сосын бір аптаның ішінде мен почти продажа жасап, өзім 150 мың теңге жинадым. 150 мың теңге жинадым, семинарға қатысу үшін, сол жаққа бару үшін 180 мың теңге керек. Пойызы бар, анау бар, в общем, 190 мың теңге де керек болды ғой. И сосын мен жаңағы кімдермен хабарластым, организаторлармен жаңағы. Бұл Алматыға келгенде соны организаторлар болады ғой, Шамиль Аляудиновтың жаңағы встречать ететін, зал арендовать ететін. Сол организаторлармен хабарластым, айттым, менде 150 мың теңге бар қолымда. Мен осы семинарға барайшы, маған рассрочка, скидка ма или жаңағыда мен сендерге қалған 30 мың теңге сосын берем дедім ше, рассрочка жасаңдаршы деген. Олар айтты, сейчас подумаем деді. Сол бетті сосын жасаған жоқ, екінші звондағанда жасай алмаймыз анау-мынау деп. Мен сол семинарға қатты барғым келді, мен соны бара алмағаныма қатты өкіндім ше. Өйткені мен түсінгем сол кезде, мен бұл семинарға барсам, менің мышлением конкретно өзгереді, потому что қаншама отзывтар тыңдағам мен сол семинар жайлы кезінде. Сосын сол семинарға бара алмай қалдым, в общем, 2014 жылы. Бара алмай жүрдім. Сол кезде жаңағы мен супермаркетте, менің точкам жаңағы игрушка сататын супермаркетте болған. Сол охранниктармен сөйлесіп тұрғам. Мен тұрдым қайғырып, семинарға бара алмай қалдым деп. Бір охранник келеді, не болды дейді. Айттым, енді олар түсінбейді ғой. Айттым, мен семинарға бара алмай қалдым, Шамиль Аляудиновтың 180 мың семинар. Деп таң қалды ғой маған. Қайдағы 180 мың деп. Не үшін 180 мың теңге төлейсің деп. Сол торговый центрдің охранниктары ғой. Түсінбейді да, не үшін 180 мың, бір какой-то бір кісі келеді, соған төлейсің ба деп. Маған айтады, маған берші 50 мың теңге, мен саған мынандай семинар жасап беремін деп.
сондай жағдайлар болған. Мен просто жаңағы айтқым келіп тұр да, вот қазірде де Қазақстанда жастар голодный к знанию жастар бар екеніне мен ризамын, бар шын жүректен.